Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Нурбек Жәлел. Қазақстанда өнеркәсіп саласының 50%-тен астамын шикізат өндірісі құрайды. Дайын өнім жасау әлі де кенже қалып келеді. Ол аздай көмірді көп тұтынамыз. Қаншама жылу электр орталығы қара отынмен жұмыс істеп тұр. Бүгін президент Қасым Жомарт Тоқаев елдің энергетика саласындағы тепе-теңдікті өзгерту жөнінде тапсырма берді. 2030 жылға дейінгі нақты межені белгіледі. Елдің солтүстік өңірлерінде газбен қамту туралы міндет жүктеді. Тақырыпты тілші тарқатады. Елді көгілдір отынмен қамту көрсеткіші 53%-ке жетті. Мұнай мен газ қорымалы батыс аймақта өндіріс қарқынды. Жергілікті халық сұйытылған газ тұтынады. Бағасына келсе қол жетімді. Оны өндіруші компаниялар арзандатып береді. Шығын экспорттың есебінен өтеледі. Мұндай тәжірибе әлем елдерінде көп кездеседі. Халықтың қалтасына салмақ түсірмей, мемлекет не ұлттық компания тұтынушылық газ бағасын субсидиялайды. За последние 5 лет внутренний рынок увеличился. Кейінгі 5 жылда ішкі нарықта газды тұтыну көлемі 17 миллиард текше метрге жетті. Бағасына келсек, ТМД елдер арасында ең төмен саналады. Көгілдір отынды экспорттық тасымал есебінен арзандату өте дұрыс шешім. Бұл дегеніміз ұлттық оператордың ел дамуына қосып жатқан қомақты үлесін білдіреді. Елорданы газбен қамту ісі қарқынды жүріп жатыр. Қаланың екі жылу электр орталығын соған қосу қажет. Енді солтүстік аймақтарға сарыарқа газ құбырын жеткізуі міндеті тұр. Бірақ теріскейдегі халық соның игілігін көре алмай қалуы мүмкін. Қазақстанда газ жетпесе, ресейлікті тұтынуға мәжбүр болады. Бар мәселе қаржыға кеп тіреледі. Ал оның соңы тәуелділікке кеп соқпай ма? Мәселені мұқият зерттеу керек деді президент. Существует как минимум два подхода. Солтүстікті газбен қамтудың екі жолы бар. Бірі Сарыарқаға қосылу, ал екіншісі ресейлік газ құбырына қосылу. Екеуінің де тиімді және тиімсіз тұстары бар. Үкімет жергілікті әкімдіктермен ақылдасып таңдау жасауға тиіс. Тағы бір мәселе қазақстандық газ өндіретін компанияның экономикалық әл-ауқатына қатысты болып отыр. Саладағы ұлттық оператор Қазтрансгаз нарық талаптарына бейімделіп, қаржылық кірісін көбейте алмай келеді. Биыл экспорттан түсетін пайда да азаяды деген болжам бар. Демек, халықтық IPO бағдарламасына шығару мүмкіндігі қарастырылуға тиіс. Поручая правительству совместно с фондом Самрұқ-қазына Үкімет пен Самұрық-қазына қоры Қазтрансгаз компаниясының IPO-сын 2022 жылы ұйымдастыру мүмкіндігін қарастыруы керек. Оның ішінде бізге керегі халықтық IPO. Бұл процесс елдің қаржы нарығына оң әсер етуі мүмкін. Елге сұйытылған газ өндіретін жаңа зауыт керек. Ақтаудағысы ескірген. Ал Атырауда құрылысы 10 жыл бұрын басталған жоба әлі аяқталған жоқ. Разговоры о нефтегазохимии у нас, как правило, сводятся к двум продуктам. Мұнай газ химиясы дегенде, біз тек полиэтилен немесе полипропилен өнімдерін айтамыз. Бұл тақырып аясын кеңейту керек. Нарықта бұдан өзге де өнімдерге сұраныс бар. Осы айтылғандарды ескеріп, үкімет өкілдері мұнай мен газ өндіріс саласын әртараптандыруды ойлауы қажет. Осы салада көптеген пайдалы заттар шығару керекпіз. Түптеп келгенде елде газ өндірісі ұлғаяды. Энергетика саласындағы баланс өзгереді. Яғни көгілдір отынды тұтыну көлемі сағатына 33 миллиард киловаттқа жетуге тиіс. Президент бұл межені 2030 жылға дейін еңсеруді тапсырды. Рауан Мыңбаев, президент телерадио кешенінің көмегімен хабар 24. Елбасы Астана халықаралық қаржы орталығына барды. Орталық басшысы Қайрат Келімбетов Нұрсұлтан Назарбаевқа 2025 жылға дейінгі даму стратегиясы жөнінде баяндады. Сондай-ақ инвестиция тарту, адам әлеуетін және креативті экономиканы дамытуға қатысты атқарылып жатқан жұмыстар туралы есеп берді. Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан 2050 стратегиясын жүзеге асыруда және ұлттық экономиканы дамытуда қаржы орталығының маңызды екенін атап өтті. Республикалық бюджет тапшылығы жыл сайын ұлғайып келеді. Оны әлі күнге ұлттық қор есебінен жабамыз. Соған қарамастан тиімсіз жұмсалатын және игерілмейтін қаражат көп. Депутаттардың айтуынша бюджеттік бағдарламаға жауаптылар көрпеге қарай көсілуді ұмытқан. Квазимемлекеттік субъектілерге республикалық бюджеттен қыруар қаржы бөлінеді. Тек былтырдың өзінде 817 миллиард теңгеден асқан. 25 квазимемлекеттік компанияны тексеру қорытындысында есеп комитеті шамамен 380 миллиард теңгенің
заң бузушулуктарын аныктады. Өкмөттөн жоопту тулгаларга катысты тийисти шара кабылдау жана болашакта мындайдын алдын алуу кажеттиги талап этилди. Кийинки 5 жылда республикалык бюджеттин чыгыстары 2 эсеге өстү. Былтыр 44% таза кирестер эсебинен жоюлду. Ал калганы улуттук кор трансферттери жана сырткы карыздар аркылуу өтөлдү. Тиімсіз шығындарды қысқарта отырып, онымен бірге ел бюджетіндегі экономиканың өсіміне салынатын қаражаттың үлесін ұлғайту қажет деп есептейміз. 2020 жылдың қорытындысы бойынша бюджет шығыстарын 61% ағымдағы мұқтаждықтарға жұмсалған. Тек 15% ғана даму мақсаттарына бағытталған. Экономикадан түсетін таза кірістер республикалық бюджеттің шығыстарын жаппай отырған қазіргі жағдайымызда өсу драйверлеріне баса мән беру керек деп есептейміз. Яғни, бюджет қаражатын өндіріс кәсіпорындарын салуға, немесе реконструкциялауға, инфрақұрылымға, коммуникацияға, бизнесті кредиттеу мен субсидиялауға және тағы да басқа инвестициялық мақсаттарға бағыттаудың маңызы зор. Қазақстан оқу сауаттылығы бойынша әлемде 69-шы орында, 2015 жылы көрсеткіш сәл жақсет. Тізімде 53-ші орында тұрдық. Мұндай мәліметті бүгін сенатор Нариман Төреғалиев келтірді. Елдің білім беру саласына жыл сайын бюджеттен 865 миллиард теңге бөлінсе де, сауаттылық деңгейі төмендеп кеткен. Соңғы 3 жылда бюджеттен қаралатын қаржы көлемі 3 есеге ұлғайды. Соған қарамастан, білім беру саласы әлем елдері арасында ақсап тұр, дейді депутат. Елімізде алтын белгі алғандар саны рекордтық көрсеткішке жетті. Биыл 9738 түлек мектепті үздік бітірген. Бұл түлектердің 6,2%-і алтын белгі алғандардың көбі Түркістан облысында. Мұнда 1856 бала оқу озат атанған. Содан кейін Алматы және Шығыс Қазақстан облыстары тұр. Отандық денсаулық сақтау саласындағы 47 ақпараттық портал e-health жүйесіне біріктіріледі. Нәтижесінде науқастар барлық қызметтерге бір терезе қағидасы бойынша қол жеткізе алады. Жаңа жүйеде азаматтардың қай емханаға тіркелгені, есепке тұруы, рецептері, ауруханаға жатқызылуы мен тапсырған анализдері туралы мәліметтер жинақталады. Жаңа портал ақ халаттылардың да жұмысын жеңілдетеді. Ақпаратты сақтауға жауапты ұлттық электронды денсаулық сақтау орталығын коммерциялық емес ұйымға айналдырып, саланы цифрландыруды ұсынды. Ол үшін заңға бірқатар өзгеріс енгізу қажет. Цифровизация здравоохранения ожидаемого облегчения труда врачей не произошло. Екінші жыл қатарынан денсаулық сақтау жүйесінің жүктемесі көп. Цифрландыру процесі де оңай емес. Дәрігерлердің жұмысы азайған жоқ. Дамумет ақпараттық технологияларға жауап береді. Есеп әлі күнге дейін ескі нұсқа бойынша тапсырылады. Бұны жеңілдету керек. Павлодар қаласының тұрғыны медициналық көмекке зәру. Былтыр автокөлік жуу бекетінде жарақат алып, екінші топ мүгедегі атанған Валентина содан бері оңалтудан өте алмай келеді. Жуырда кесілген аяғы қабынып, денсаулығы сыр бере бастапты. Әйел адам дәрігерлерден әзірге қолдау болмағанын айтады. Жас әйелдің өмірін өксіткен бақытсыз оқиға өткен жылы болды. Валентина Найдина көлік жуу бекетінде жұмыс істеп жүріп қатты жарақат алды. Әріптесі көлікті жууға кіргізгенде ол қабырғаға қысылып қалған. Салдарынан екі аяғынан қатты жарақат алады. Дәрігерлер бір аяғын кесіп, екіншісін сақтап қалды. Осыдан кейін Валентинаға екінші топ мүгедектігі тағайындалды. Четвертый день здесь снизу как бы воспалилось. Төмен жағының қабынғанына бүгін міне 4-ші күн. Біз облыстық ауруханаға бардық. 3-ші қалалық ауруханада ультрадыбыстық зерттеу жасау керек деді. Бірақ оны жасаудан бас тартты. Ешқандай ем-шара қолданбады. Жарақат бөлімінің дәрігері ауырған жерге тек йод жағуға кеңес беріпті. Ал оңалту сауықтыру курсын тағайындаудан бас тартқан, себебін де ашып айтпапты. Сарапшылар болса, науқасқа мүгедектік арбасының тиесілі еместігін алға тартыпты. Амалы таусылған Валентина журналистерден көмек сұрауға мәжбүр. Әрине, науқастың жағдайы онша жақсы деп айтуға болмайды. Сондай жағдайға байланысты қазіргі жағдайда медициналық қызметкерлердің консилиум өткізіледі. Сол консилиумның қорытындысы бойынша қажетті медициналық
қызмет көрсетіледі. Арнайы 16 жұмыстарды жүргізіледі. Бұл, яғни науқастың өзі біздің ерекше бақылауымызда ұстап жатырмыз. Көлік жуу бекетінде зардап шеккен әйел адам қазір жұмыс берушінің кінәлі екенін сот арқылы дәлелдеу үстінде. Бірінші инстанцияда жеңіске жетті. Алайда сот шешімімен келіспеген қарсы тарап, яғни көлік жуу бекетінің иесі сотқа шағым түсірген. Егер апелляциялық шағымды қайта қараудан бас тартса, күрделі істі еңбек басқармасы қолға алып, кешенді тексеру жұмыстарын бастайды. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Жеңіс Темірболат, Хабар 24, Павлодардан. Алматыда 19-шы маусымнан бастап бизнеске бірқатар жеңілдік беріледі. Оған тұрғындардың 23%-інде коронавирусқа қарсы иммунитет қалыптасуы себеп. Қалада ақпаннан бері 357.500-ге тарта адам екпе салдырған. Қазір шаһарда 200-ден аса вакциналау пункті жұмыс істеп тұр. Қаланың бас санитар дәрігерінің айтуынша, қазір шаһардағы бизнес нысандары ашық қосымшасына қатысушылар және қатыспаушылар деп екіге бөлген. Күндегінде 7000 жасасақ көріп отырсыздар ғой. Мынау ең дамыған елдер бұл мәселеге мән беріп жатыр. Оларда ең кемде 50 халықтың 50% егілген. Біз де дамыған елдердің бірі деп саналамыз. Сондықтан біздің азаматтардың білімі мен ойымша биік деп айтуға болады. Сондықтан осы мәселеге жету керек. Қарағандыда мониторингтік топ саябақты тексеріп, жеті кәсіпкерге 5 миллион теңгеге жуық айыппұл салған еді. Алайда істі қарап шыққан прокурорлар салынған айыппұл заңсыз деп отыр. Балаларды қорғау күні бірнеше аттракционға кіру тегін болған, салдарынан адам көп жиналып, екі әйел жаға жыртысып қалған еді. Қарағанды қаласының саябақ басшысы жұмысынан қуылса, әкімнің екі орынбасарына сөгіс жарияланған болатын. Ал карантин талаптарын сақтамады деген желеумен басы бәлеге қалған кәсіпкерлер енді айыппұл төлемейтін болды. Билет алмай сырттай бақылап көріп тұрған адамдар болады. Біз оларға келіп маска тақ деп айта алмаймыз. Себебі жүретін жолдар баршаға ортақ. Адам көп болды, бәрі өздерінше қыдырып жүрді. Ал мониторингтік топ болса, сендер соларға қарау керексіңдер деп айыппұл салып берді. Амалсыз прокурорларға шағымдандық. Аудан прокуратурасы мен Қарағанды қаласының мониторингтік тобымен жеке кәсіпкерлердің қызметтеріне заңсыз ықпал ету деректері анықталды. Барлығы қайтарылды. Жеке кәсіпкерлерге әкімшілік іс қозғалмады, қозғалған іс қысқартылды, заңсыз жауапкершіліктен кәсіпкерлер босатылды. Мониторингтік топтың жұмыстарына қатысты прокурорлық қадағалау актісі енгізілді, енді кінәлі тұлғалар жауапкершілікке тартылатын болады. Қарағанды өңірінде әлеуметтік нысандардың құрылысы тоқтап қалуы мүмкін. Себебі жыл басынан бері құрылыс материалдарының құны орта есеппен 40%-ке өскен. Ал тендерді былтырғы бағамен жеңіп алған компаниялар енді тығырықтан қалай шығарын білмейді ал. Бұлай бола берсе, шағын фирмалардың барлығы банкротқа ұшырап, қаншама адам жұмыссыз қалуы мүмкін. Бағаның шарықтауына не себеп? Мәселе түйіні шешіле ме? Аймақтағы тілшіміз Ардақ Асылханұлы анықтап көрді. Елімізде жыл басынан бері құрылыс материалдары 40%-ке қымбаттаған. Ол аздай көп зат тапшы екен. Биыл тек Қазақстанда ғана емес, көрші мемлекеттерде де құрылыс қарқын алған соң материалға сұраныс артқан. Ал өкінішке қарай отандық кәсіпорындар ол қажеттілікті қамтамасыз ете алмай отыр. Төлеген Әшімов жетекшілік ететін компания тек Қарағанды өңірінде 15 ғимарат салып жатыр. Оның басым көпшілігі әлеуметтік нысандар. Өкінішке қарай жуырда соның үшеуінің құрылысын тоқтатуға мәжбүр болған. Себебі шығын көп. Құрылыс индустрияны дамыту керек. Мына бизнесмендер кредит алып, үйтіп, кірпіш завод салу керек, арматура шығаратын заводтар салыну керек. Блок шығаратын заводтар салыну керек. Соның бәрін ойластырып, бизнесте жүрген азаматтар әлде ресторан, кафе, магазин сала бермей, сондай завод салуға тырмысу керек. Вот сонда бізде баға түседі. Кәсіпкерлердің айтуынша, біздегі құрылыс нарығы импортқа тәуелді. Айталық тек темірдің 45%-ы, ал шынының 100%-ы шаттан жеткізіледі екен. Бағаның шарықтауының бір себебі осы. Қазір шығынға батқан шағын компаниялар мемлекеттен көмек сұрап отыр. Сметалық нормаларды қарастыратын бізде арнайы институт бар. Ғылыми зерттеу институты бар министрліктің жанында құрылған. Сол институттың қолында, ол институт арнайы сол жұмыстарға арналып құрастырылған. Сондықтан тез арада бүгінгі сметалық нормаларды қарастырып, басқаша өзгертіп,
бүгінгі жағдайға сәйкес қылдырса, онда мүмкін бұл жағдайдан біз аман-есен шығармыз деп ойлаймыз. Жалпы елдегі тиісті заңға сәйкес, егер материал сметада көрсетілген бағадан 10%-ке қымбаттаса, компания құрылысты тоқтатуға құқылы екен. Бірақ жобалау сметалық құжатты қайта қарап, қосымша қаржы бөлу кем дегенде 7-8 ай уақыт талап етеді мамандар. Әр нысан бойынша жеке-жеке қарастырудамыз. Шын мәнінде солай ма әлде басқа да факторлар бар ма екен? Қазіргі уақытта үкімет басшысының тапсырмасымен ол жаңағындай корректировка проектілерін жылдамдату бойынша тиісті шаралар жүргізіліп жатыр. Оның бір шешімін осы бір 3-4 аптада шешімін табады деп ойлаймын. Сала мамандарының айтуынша, егер шұғыл шара қолданбаса, қаншама құрылыстың тоқтап қалу қаупі бар. Тиісінше мыңдаған адам жұмыссыз қалуы мүмкін. Айта кету керек, қазір Қарағанды облысында 23 миллиард теңгеге 39 әлеуметтік нысанның құрылысы жүріп жатыр. Ардақ Асылханұлы, Сайлау Игіліков, Аслан Демеспаев, Хабар 24, Қарағанды облысынан. Қостанай облысындағы Май ауылында мәдениет үйі қараусыз қалып, қирап жатыр. 40 жыл бұрын салынған қос қабатты әсем ғимарат адам көргісіз күйге түскен. Тұрғындар мәдени нысанды сақтап қалу үшін оны мемлекет меншігіне алуды талап етеді. Себебі жұрттың мерекеде баратын жермен балаларын өнерге болуытын үйірмелер жоқ. Бірақ жергілікті билік халықтың тілегін жүзеге асыруға құлықты емес. Әкімдік пен тұрғындар арасында дау тудырған мәдениет үйі осы. Ғимарат 1978 жылы салынған, қазір бір бөлігі опырылып түскен. Құрылыс материалдары әр жерде шашылып жатыр, аяқ алып жүру мүмкін емес. 420 көрерменге шақталған мұндай мәдени нысан облыста бірен саран. Өкінішке қарай ғимарат күтімсіздіктен тозып, адам көргісіз күйге түскен. Ал төбесі құлаудың алдында тұр. 2,5 жыл бұрын қара құлып салынып, есігі тарс жабылған. Дегенмен жергілікті тұрғындар осы сахнада тірлігі қайнап тұрған концерттер мен думанды қимастықпен еске алады. Татьяна Борзунова 20 жыл бойы осы сахнада өнер көрсетті. Мәдениет үйі күні бүгінге дейін ауылдың рухани орталығы болды дейді. Талай думанды мерекенің сәнін кіргізген ғимараттың құлазып тұрғанына қынжылады. Здесь было очень много различных. Мұнда ән би кештері жиі өтетін. Көркем өнерпаздар ұжымы басқа да үйірмелер жұмыс істеді. Енді балаларымыз осындай мәдени тәрбиеден жұрдай болып өтпесе дейміз. Дегенмен тұрғындар мәдени ошақты күтіп баптап, былтыр өз күшімен жөндеуге бел буды. Сыртын қаптап, мүмкіндігінше сәнін келтіруге тырысты. Сделали канализацию свою. Демеушілердің, жомарт кісілердің қолдауымен миллион теңгедей жинадық. Өз күшімізбен кәріз жүйелерін тартып, бояулар, цемент сатып алдық. Қаржымыз соған ғана жетіп, жұмыс тоқтады. Енді мемлекет ғимаратты меншігіне алса, әрі қарай жұмыс істеп кетуге, көп болып көмектесуге дайынбыз. Облыс әкіміне де хат жолдағанбыз. Бірақ жергілікті жұрт қанша жерден талпынғанмен, клубтың жағдайы бәрібір сын көтермейді. Апатты үйде шұғыл түрде күрделі жөндеуге зәру. Там и канализация. Іргетасы үгітілген, төбеден су сорғалап ағады. Іші шіріп жатыр. Жарылған жерлері бар. Мәдениет үйі кеңес заманының осындағы құс фабрикасының меншігінде. Кәсіпорын күйрегенде нысанды күтімге алуға мүмкіндігі жетпеді. Енді ескірген ғимаратты мұнан әрі пайдалану қауіпті болғандықтан меншік иесі қаржы тапшылығынан оны мүлде жауып тастап отыр. Мәдениет ошағын болғанына бізді тілектеспіз, бірақ бюджетке қарасақ, бюджет оны көтере алмайды. 18,5 миллион жыл бойы қаржы бөліну керек. Ондай қаржы әлі бөлінетін жағдай жоқ. Барымен қуана отыру керек. Әйтеуір 1-2 бөлмелерім бөлемене дейді ғой, орысша айтып жеткен кезде. Сол бөлмелермен пайдаланып, жұмыстарды өткізе бергер. Ғимаратты қалпына келтіруге орташа есеппен 500 000 теңге қажет. Билік оған балама ретінде тұрғындарға балабақшадан бөлмелер беруге дайын. Бірақ бұл ұсынысты бәрі бірауыздан қабыл алмаған. Облыс әкімдігінен нақты жауап келмесе, мәдениетке алаңдаған жұрт министрлікке дейін шағымданамыз дейді. Данияр Султанұлы, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, Хабар 24. Елдің мемлекеттік архивтерінде құжат қоятын жер жоқ. Көпшілігінің қоймасы 100% толған. Мәселені тез арада шешпесе, тарихи дереккөздер жойылып кету мүмкін. Бұл туралы бүгін мәдениет және спорт министрі Ақтоты Райымқұлова президент жанындағы адам құқығын қорғау жөніндегі комиссия отырысында мәлімдеді. Оның айтуынша, республиканың орталық мемлекеттік архивінде есептелген көлемнен 1,5 есе көп құжат сақтаулы тұр. Жылдан жылға құжат саны көбейгенмен штат кеміп барады.
білікті мамандар жоқтың қасы. Архивте жұмыс істеп жүргендердің тек 2,5% мамандық бойынша білім алған. Электрондық архив жұмысы қосылғалы техникалық білімі бар мамандарға сұраныс артты. Мәселені шешу үшін былтыр қызметкерлер жалақысын 50% өсірді. Архивте жұмыс істеу денсаулыққа зиян екенін ескеріп, қосымша төлем жасалатын мамандықтар тізіміне қосуға ұсыныс жасалған. Алайда ол қабылданбады. Биыл біз сұраныс бердік инфрақұрылым министрліктігіне 200 миллион, 500 миллион, 1 миллион, 1,5 миллион құжаттарды сақтай алатын осы типтік жобалау құжаттарын жасауға биыл оларға ұсыным бердік. Биыл енді республикалық бюджет комиссиясынан өтіп жатса, 2022 жылы осы типтік құжаттарды алып, біз әрине бүкіл республикаға таратып, осы типтік құжаттардың негізінде архивтік жаңа ғимараттарды салуға енді дайындықты жасаймыз. Қазақстанда интернет қолданушылар саны едәуір өсіп, ел халқының шамамен 85%-ына жетті. Интернетпен байланыс кез келген жерде қол жетімді деп айтуға болады, бірақ кейбір елді мекендерде сигнал деңгейі бәсең. Бұл көп жағдайда байланысты күшейтуге арналған репитер құралдарының кесірінен болады. Ауыл тұрғындары интернет байланысын жақсарту үшін репитер сатып алуды шығарды. Қабанбай Батыр ауыл тұрғындарының бірі осы құрылғыны 3 ай бұрын қондырған. Сен мені принес? Олым сатып алып, әке осыны қондырайық деді. Құрылғыны орнаттық. Қазір енді көршілерім шағымданып жатыр. Олардың айтуынша аумақтағы байланыс сапасы нашарлап кетті. Репитері бар тұрғынның интернет байланысы жақсарғанымен көршілерінікі нашарлайды. Сертификатталмаған арзан құрал сәуле шығарып, 100 метр радиустағы басқа қолданушылардың сигнал ұстауына кедергі келтіреді. Көршіміз сигнал зор айтқыш қондырғалы бері телефоннан дыбыс кетті. Интернетте ақаулар пайда болды. Бейне байланысқа шығудан қалдық. Кейде репитер құрылғысы базалық станция жұмысының ақауын алып келеді. Бүтін бір ауылдағы байланысты тежейді. Бүгінде аталған құралдар еркін сатылымда. Уәкілетті органдарды тіркеуді де талап етпейді. Құрылғыны мәжбүрлі түрде сөндіру, тәркілеу немесе иесіне айыппұл салу мүмкін емес. Егер бұл ауылда бір емес, бірнеше репитер болса, жағдай одан бетер нашарлайды. Тексеру жұмыстарына талай мәрте шықтық. Сол кезде белгілі бір ауылда бірнеше ондаған репитер болды. Салдарынан бәріне ортақ байланыс сапасы жоғалды. Ұялы операторлардың байланысын тежемейтінде етіп репитер орнату тек кәсіби маманның қолынан келетін дүние. Сондықтан тұрғындарға өздігінен қондыруға әсте болмайды. Әйтпесе, бүкіл ауыл байланыссыз қалу мүмкін. Мейірлан Алтынбек, Хабар 24, Ақмола облысынан. Қызылордада әлеуметтік жәрменке өтіп, қайырымдылық мақсатта жиналған киім-кешек 100-ден астам отбасыға тегін таратылды. Қайырымды істер жалпыұлттық марафоны шеңберінде ұйымдастырылған шараға қала тұрғындары белсенді қатысты. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығы аясындағы акцияларда 2,5 мың адамға көмек көрсетілді. 5 баланы жалғыз асырап жүрген Сәуле Мұсаева жұмысқа шыға алмайды. Өткені мүмкіндігі шектеулі бүлдіршініне қарайтын адам керек. Жәрдемақы азық-түліктен артылмайды. Сондықтан жәрменкеге алғаш болып келген көпбалалы ана алдымен балғындарына кейін өзіне шақ киімдер таңдап алды. Мен өзіме көйлек алдым, жемпір алдым, қызыма да көйлек алдым. Шағын алдық қой, енді керегімізді алдық. Мұқтаж жандарға, төмен отбасыларға, көп балалар ана, мүгедек асыраушыларға осындай қол ұшын беріп, көмектесіп жүре берсін халқым. Жастар ресурстық орталық жанынан ашылған әлеуметтік дүкенді тауармен толтыру үшін еріктілер үнемі ізденіп жүреді. Жыл басынан бері 70-ден астам отбасы осы жерден тұрақты түрде киініп келеді. Ал жәрмеңке биылға алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Бұл шара туралы біз осыны 3-4 күн бұрын осындай ақпараттандыру жасаймыз, әлеуметтік желілерде жасаған болатынбыз. Ең басты мақсат осы өңірімізге барынша пайдамызды тигізіп, жап жаңа болмағанмен, бірақ киюге жарамды киіммен алса екен деген біз оймен жасалған жағдайымыз бар деп айтсам болады. Алдағы уақытта да осы өңіріміздің тұрғындарының қолдауының арқасында деп айтайын, осындай шараны да жиі өткізуге тырысамыз. Қайырымды істер марафоны басталғалы бері мүмкіндігі шектеулі және ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балаларға 58 компьютер мен 2 ноутбук табысталды. Одан бөлек демеушілердің көмегімен тұрмысы төмен отбасыларға 17 тонна көмір мен күріш қалталары тегін таратылды. Қамбар Бекенов, Әлхайдар Тұрлыханов, Айтмахамет Бәділдаев, Қызылорда, Хабар 24. Хабарым жалғастырамыз. Германия астанасында полицейлер бір ғимаратты заңсыз иеленген тұрғындармен қақтығысып,
60 тәртип сақшысы жапа шекті. Оқиға Берлиннің шығысындағы Фридрихсхайн ауданында болды. Қақтығы жергілікті билік ғимаратқа өрт қауіпсіздігін тексерушілерді жібергенде басталады. Себебі тұрғындар өздерін ғимараттан күштеп көшіргелі жатыр деп оларға қарсылық көрсетеді. Көмекке келген полицейлерге тас лақтырып, тәртіпсіздіктер болады. Германия 1990 жылы біріккеннен кейін Шығыс Берлиннің көп ауданы қолдырап адамдардың иесіз жатқан үйлерді иеленуі жиілейді. Олар полицейлерге ғимараттың төбесінен де тас лақтырып, көшелерге түрлі заттар үйіп бөгет жасады. Осының салдарынан тәртіп сақшыларымен бірге өрт сөндірушілер де жапа шекті. Жапонияда коронавирустың таралуы бәсеңдеп, билік Токио мен тағы 8 префектурада төтенше жағдайды алып тастау туралы шешім қабылдады. Індетке қарсы шара тек Окинава аймағында күшінде қалады. Өйткені бұл префектурада вирус шықтыру әлі төмендемеген. Билік елде кей санитарлық шаралар сақталатынын айтады. Мысалы, мейрамхана мен дәмханалар кешкі сағат 8-ге дейін жұмыс істеп, концерттік және спорттық іс-шараларды көрушілер саны ғимараттың сиымдылығының жартысынан аспауы керек. Мамыр айының ортасынан бастап, елде індеттің таралуы саябырлап, науқастар саны азайды. Интенсивті терапия бөлімдеріндегі емделушілер саны да төмендеді. Дегенмен, кей аудандарда жағдай қайта нашарлауы мүмкін. Жапония билігі келесі айдың ортасынан бастап, COVID төлқұжат беруді жоспарлап отырғанын хабарлады. COVID сертификат алдымен қағаз жүзінде, кейін электрондық форматта беріледі. Құжат тегін, онда адамның қандай екпе және қай кезде алғаны жайлы ақпарат Жапон ағылшын тілінде көрсетіледі. Билік бұл шара туризмді жандандыруға көмектеседі деген үмітте. Парижде індетке байланысты былтыр қазан айында жабылған Диснейленд қайта ашылды. Осыған орай ойын сауық орны балалар мен ата-аналарға арнайы қойылым ұйымдастырды. Жаңа тәртіпке сай Диснейлендке келушілердің барлығы бетперде тағып әлеуметтік арақашықтық сақтауы тиіс. Ойын сауық орталығы күніне 25 мың адамды қабылдай алады. Францияда бүгіннен бастап коронавирусқа қарсы енгізілген бірқатар шектеулер алынып, мейрамхана мен дәмханалардың жаздық тамақтану орындары ашылған. Билік бір айдан кейін Эйфель мұнарасында ашуды жоспарлап отыр. Айтар ақпарымыз осымен тәмәм. Амандықта қайта жүздескенше сау болыңыздар.